Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді тіл орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас, талапты ұғар, көңілінің көзі ашық сергек үшін. Түзу кел, қисық қыңыр қырын келмей, сыртын танып, іс бітпес сырын көрмей. Шу дегенде құлағың тосаңсиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын алдыңғы айтқанды ұқпай, және айта бер дейді жұрт тыным бермей. Сөз айттым, әзірет әлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын иек сары ала қыз. Кәрілікті жамандап өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз. Әсіре қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөз артық бір байқарсыз. Батырдан барымташы туардан ғой, қызшыл да, қызықшыл да әуре жан ғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, елер-мелі маскүнем байқалған ғой. 5-6 мыйсыз бәңгі күлсе мәз боп, қинамай қызыл тілді, кел, тілді ал қой. Өлеңім бар өнерлі інім сізге, жалынамын, мұндай сөз айтпа бізге. Өзге түгіл өзіңе пайдасы жоқ, есіл өнер қор болып кетер түзге. Сән ғой, дән ғой, ойнасшы, керім кербез, қанша қызық болады өзіңізге.